Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен сәбізден өте дәмді болып шығатын сәбіз салатын жасайтын боламыз. Ал жасауды баста, бізге ең алдымен капустаның жартысы қажет болады. Оны видеода көрсетілгенде етіп, 4-5 бөліктерге бөліп, турап шығамыз. Туралған бөліктердің әрқайсын осылай қолымызбен ашып саламыз. Енді бізге 3 сәбіз қажет болады, оның әр қайсын теркадан өткізіп шығамыз. Сәбізімізді теркадан өткізіп болғаннан кейін дәміне қарай тұз сеуіп, қолымызбен соғы кішкене шыққанша езіп аламыз. Енді оның үстіне 2 чеснок қосамыз, оны майда теркадан өткізіп саламыз. Осының үстіне жаңағы дайындап қойған капустамызды саламыз. Енді салаттарыңыз кішкене ашты болғанын қаласаңыздар, ашты бұрыш қосамыз, оны майда бөліктерге бөліп, турап шығамыз. Мен жарты бөлігін қостым.
Енді оның үстіне дәміне қарай қара бұрыш, қызыл бұрыш және де сәбіз салатқа арналған арнайы приправаны қосып шығамыз. Барлығын жақсылап бір келке етіп араластырып шығамыз. Енді осының үстіне 4 ас қасық май қосамыз. Барлығын жақсылап бір келке етіп араластырып шығамыз. Енді біздің салатымызға 2 қияр қажет болады. Бұны видеода көрсетілгенде етіп, соломка етіп турап шығамыз. Қиярымыздың барлығын турап болғаннан кейін оны қосамыз. Егер тұз аз болса, қосып жіберсеңіздер болады. Және де жарты чай қасық уксус қосып, барлығын бір келке етіп араластырып шығамыз. Салатымыздың соңында бізге бір қызанақ қажет болады. Қызанақты тазалап, видеода көрсетілгенде етіп, бөліктерге бөліп шығамыз. Енді барлығын қосып, жақсылап араластырып шығамыз. Осымен біздің салатымыз дайын болды. Осы салатты жасап көріңіздер, барлықтарыңызға ұнайды деген ойдамын. Ас болсын!